Вакцинация лаудың маңыздылығы екі себептен тұрады. Біріншіден, вакцина алған кезде аурыдан қорғаласың. Қазір сенде иммунитет бар дегенді білдіреді. Сонымен қатар, ауруды жұқтырып алу және вирусты басқаларға тасымалдау мүмкіндігі де азаяды. Екінші себеп – басқаларды қорғау. Жұқпалы аурулардың көпшілігінде, егер ұжымда жеткілікті деңгейде адамдар вакцинацияланса, онда вирустың жаңа адамдарды тауып, жұқтыруы қиынға соғады. Бұл ұжымда вирустың таралуын бақылауда ұстау немесе тіпті тоқтату мүмкіндігі туады. Біз оны ұжымдық иммунитет деп атаймыз. Сонымен, не үшін ұжымдық иммунитет маңызды? Ұжымдық иммунитет әлі вакцинацияланбаған адамдарды, мысалы жаңа туған нәрестелерді қорғау үшін қажет. Сондай-ақ, ұжымдық иммунитет вакцинациялауға болмайтын кейбір адамдар үшін, немесе сирек жағдайларда вакцинацияланған, бірақ жеткілікті иммунитетті дамымаған адамдар үшін қажет. Егер айналасындағылардың бәрі вакцинацияланған болса, онда олар әлі де жұқпалы аурулардан қорғалуы мүмкін. Ұжымдық иммунитет пайда болғанға не болады? Егер әлемдегі әрбір қауымдастық ұжымдық иммунитетімен қорғалса, вирустың таралуын толығымен тоқтатуға күшіміз жетеді. Егер ауру сіздің қоғамдастықта таралмаса, неге біз вакцинацияны жалғастыруымыз керек? Тіпті қазіргі уақыттың өзінде қызылша немесе полиомиелит сияқты аурулар сенің қоғамында таралмаса да, оларға қарсы вакцина алу керек. Себебі, егер біз вакцинацияны тоқтатсақ, уақыт өте келе қорғалмаған адамдардың саны артады. Егер вирус қайта оралса, ол вакцина алмағандарды жұқтыруы әбден мүмкін. Егер көптеген адамдар вакцинацияланбаған болса, вирус жұқтыратын адамдарға оңай жетіп алады. Ол адамнан адамға тез тарала бастайды да, тіпті індетін өршуіне әкеледі.